Көпшілік көп шоғырланатын жерде, саябақта балаға қатты көңіл бөлген дұрыс. Бір сәт қараусыз қалған бала жоғалып кетуі мүмкін. Мәселен, қиял әлемі саябағында кішкентай 5 жасар жасөспірім ата-анасынан адасып қалды. Көше бойында жылап тұрған баланы көрген қала тұрғыны дереу 102 сым тетігіне хабар береді. Жақын жерде ма? Қай жаққа қарай жүру керек? Нәжа, ұрып кетеді. Қаяқтан келдіңіз? Нәжімен. Үйінді білесің ғой, машинамен апарды сен, иә? Астанадан келдік дейді ғой жаңа сөзінде. Қай жер тұрасыңдар? Астанада тұрасыңдар ма? Жасың қаншада? 5-те. Жыламай айтшы, қаншада? 5-те. 5-те. Атың кім? Рауан. Рауан. Сіз қай жерден табамыз, апа, айтыңызшы қатты. Мен қиял әлемі аузынан анау балам тұр, анау. Екеуміз мұқтар әуезовке кетіп бара жатқанбыз документ тапсыруға. Сөйтіп мынау жылап ары жүрді бері жүрді, мен бүйтіп қарадым да, ай мына бала атасып қалған ба дедім. Сөйттім де ұстап алып, мамам қайын дегенде мамамды таппай қалдым деді. Оба, мынаны қазір біреу ұрлап кетеді ғой дедім де сразу звонда. Оқиға орнына келген автоэкипаж қызметкерлері саябақты аралап көрді. Баланың анасы саябақтың ішінен анықталды. Жарқынбетов көшесіндегі үйлердің бірінде ұрлық жайты болғаны жөнінде хабар түседі. Оқиға орнына 806 автоэкипаж қызметкерлері келіп жетеді. Үй егесі күдіктіні өзі ұстап алған көрінеді. Мына жерде бұрын мынада екі самаурын тұрған. Андай медный самаурын, ошақ, қазан жоғалған, өткізеді ме білмеймін. Мынада бұрын екі самаурын мынада тұрған. Ол жоғалды. Енді келіп, қазір келіп, мына шкафтарды ашып жатыр. Жүгіріп шықтым. Ай ай деген мен. Бұл жоқ. Қайда қашқан көргенбіз. Қашқан көрмей. Сөйтсем мен бір уақытта көрдім. Кесе мен. Артына тығылып қалған ба? Мен мына жерде отырып. Жас бала ғой. Адам жібетіп тұр ғой мына үйде ешкім барма, адам жоқ барма. Көріп кел деп айтты деп тұр, жіберіп тұр ғой. Алғаш кезде шын айтты ғой. Үйінде кім екен негізі? Кім жіберіп отыр екен? Жоқ, бұл бұған үйіндегілеріміз ба? Емес қой. Басқа мынау қазір ол жерде мынау ауданда бұрынғы балдарда ересектер қазір бұлар біледі кімге баратынын кімге бармайтынын. 10 жылдан бері мен қарап мынау әйнекті бір күні әйнекті ашып қоямыз ғой жазды күні, қарасам бүйтіп біреу шар етіп жатыр. Мен ұйқым түнде ұйықтай алмаймын деп тұрмын. Әй балам, не керек саған деді, безіп жөнелді. Оныңа қолын ұрып нетуге дәтім бармады. Мен мындай тұрмын, мен қалай барайын? Сонымен бір күнде қарасам, гаражда жаңағы сарайда. Сонда бұлар көрінген ана темір тесек, ана өткізуге жарайтын, жарайтын дегенді іздейді де, жарайтын айтпесе, мысалы үшін мынаны. Қанша жаста бұл бала енді? 12-ден дейді ғой, білмеймін ғой. Ұсталынып қалған жасөспірімнің ата-анасын ювеналдық полиция тобының инспекторлары оқиға басына шақыртты. Енді орын алған оқиға бойынша тергеп-тексеру жұмыстары жүргізіледі. Көп-көп рахмет. Береке кафесінің музыкасы сағат 11-ге дейін. Қош, сау болыңыздар. Маусымның 5-ші күні түнгі сағат 11-лер шамасында 102 телефон нөміріне қоғамдық тәртіптің бұзылғандығы жайында қоңырау келіп түседі. Шұғыл жеткен жол патрульдік полициясының қызметкерлері шағымданушыдан арыз алды. Бам шағын ауданының тұрғыны арызында үй жанындағы кафе музыкасының дауысы белгіленген уақыттан асып 11:30-ға дейін тыныштық бермегенін жазған. Алайда түсірілім тобына шағымданушы азамат себебін түсіндіруге құлықтық танытпады. Здравствуйте. Все, до свидания. Телеканал отырар, экстренный вызов. В чем у вас проблема? А? Здравствуйте, в чем у вас проблема? Скажите, пожалуйста. Осылайша арызданушының іс-әрекеті түсініксіз болды. Алайда кафеге келіп демалушылар қоғамдық орындағы музыкалық қызмет көрсету уақыты мүлдем басқаша болғанын айтады. Береке кафесінің администрациясына өте бір реніш болып отыр, потому что біз постоянно келіп жүрген клиентпіз. Кешкі жазу уақыты болған екен, сағат 11-де музыканы өшіріп қойған өте нашар. Себебі жағдай болған кейін хотя бы 12-ші сосын болады. Біз семьямызбен отбасымызбен келіп демалайық деп отырсақ, қазір 11-де музыка өшіріп қойды. Не ол? Не демалыс болған жоқ, басқа болған жоқ. Көңіліміз орынды болмай жатыр. Өзіміз онда келдік бір сағатта, мысалы кішкене тамағымызды жеп, кішкене жаңағы билеп
балаларымыз билесін дейміз. Е, бұда тұрған шетте шығатындай ешқандай нәрсеміз жоқ. Бірақ музыка енді қанешеге дейін? Сол 11-ге өшіріп отыр. Ал бізде енді 12-ке дейін созылса деп отырмыз. Кафе әкімшісі қоғамдық орында заң қатаң сақталатын мәлімдеді. Оның айтуынша, кафе толыққанды бейнебақылауда. Онда уақытымен бәрі көрсетілген. Керісінше, арызданушы қоғамдық орынға келіп, дөрекілік көрсетіп кетеді екен. Бізде себебі сағат 11-ге дейін ғана музыка болады. Оны уже келушілеріміз де біледі. Бар ма көршіміз, кафенің көршісі. Без причина заявление разовереда. Полкса тура кафе кит кететті, барып аппараттарымызды музыкасы шынырын сұлып тастайды. 11-ге 1 минут, 3 минут қалған кезде кит кетеді өксіне. Это музыка бізде, оны 11-де өшіртеді. Енді кафе әкімшісі бұған байланысты жалған арыз берген үшін де көршінің үстінен арыздан бақ. Тұрар Перо, на месте. Тұрнаңыздыр